Астанада теннистен дәстүрлі президент кубогы басталды. Биылғы бәсекеге 30 елден 100-ден аса спортшы қатысып жатыр. Ал енді олардың арасында кімдер бар, жарыстың жүлде қоры қанша және доданың биылғы ерекшелігі қандай екенін әріптесім Аслан Қаженовтен сұрап білейік. Ол қазір халықаралық жарыс өтіп жатқан Дәулет спорт кешенінен тікелей эфирге шығуға дайын. Аслан, қайырлы күн, сөз кезегі өзіңізде. Я қайырлы күн, Марал, рахмет. Мына Қазақстан Республикасы президентінің кубогына арналған жарыстың ұйымдастырылып келе жатқанына 10 жылдан асты. Осы уақыт аралығында ол тек халықаралық, мына дәстүрлі ғана емес, халықаралық деңгейдегі де айтулы байрақты бәсекелердің біріне айналды. Өйткені бұндағы қатысушылар дүниежүзілік додалар алдындағы соңғы дайындықтарын пысықтайды, тәжірибе жинайды, қатысушыларын сынап көреді және ең бастысы әлемдік рейтингке әсер ете алатын ұпай жинай алады. Әлемдік рейтинг демекші жаңа ғана айтылды, бұл жарысқа 30-ға жуық елден 100-ден аса кәсіпқой спортшы келді және олардың арасында әлемдік рейтингтің алдыңғы жүздігіне кіретін бірқатар спортшы бар. Ал еліміздің атынан бұл жарысқа Дмитрий Попко, Александр Недовесов, Тимур Хабибулин, Денис Евсеев сияқты жігіттер қатысып жатыр. Бұның барлығы ұлттық құрама сапындағы жігіттер. Қыздар арасында Гүзел Айнединова, Анна Данилина және Жібек Құланбаеваларды кездестіруге болады. Яғни президент кубогы қыздар арасында да, ерлер арасында да параллель өтіп жатыр. Бұдан бөлек биылғы бағдарламада 12 жасқа дейінгі балалар арасындағы бәсеке және дәл сондай әуесқойлар арасындағы да дода бар. Яғни 4 жарыс қатарынан өтіп жатыр, ал қатысушылардың жалпы саны 300-ге жуықтайды. Ал енді жүлде қоры туралы айтар болсақ, биылғы жарыстың жүлде қоры 205 мың ақш долларын құрайды. Бұл өткен жылғылармен салыстырғанда сәл төмендеу. Ал жарыстың өзі 22 шілдеге дейін жалғасады, яғни алдағы жексенбіде ғана жеңімпаздардың есімін білуге болады. Міне, қазір қолда бар ақпараттар осындай. Алдағы сағаттарда тағы да осы жарыс туралы толықтырып береміз. Ендеше сөз кезегін Марал өзіңізге берем. Рахмет. Тікелей байланыста болған әріптесім Аслан Қаженов.